Көмірді ертерек алып қойыңыз. Мамандар қатты отын тұтынатын тұрғындарға қазір күн жылы кезек азда қамданып қалуға кеңес беріп отыр. Әзірге көмірмен қамту жағынан тұрғындар тарапынан арыз шағым түскен жоқ, тапшылықта байқалмайды. Сонда да сақтықта қорлық жоқ дейді әкімдік өкілдері. Бұл Шекербек Жұмағұлов, Тасай шағын ауданының тұрғыны. Әзірге газ жоқ болғандықтан қыста қосымша көмірде жағады. Қазір кезек аз кезде 19450 теңгеге алып қалып отыр. Әзірге көмір базда көмір бар. Сол ерте қамданып, әзірден көмір алуға келіп, соны алып жатырмын. Бір тонна көмірдің бағасы 19350-19650 теңге аралығында. Бұл республика бойынша орташа сомма. Шымкент қаласының көмірге қажеттілігі 38,4 мың тонна. Шаһар бойынша 6 теміржол төбегінде өңірлік 8 көмір операторы жұмыс істеп жатыр. 4,5 мың тонна бюджеттік мекемелерге, яғни келісімшарт жасалған, қазіргі таңда бюджеттік мекемелер қамтамасыз етілген толық көмірмен. Ендігі таңда, қазіргі таңда біз халықтарға айтатынымыз ауа райының күрт суымай тұрып, алдын алып, осы көмір сатып алу мен қазіргі таңнан қамдануын сұранамыз. Операторлар тасымалдайтын көмір Шұбаркөлдің қара отыны. Ол Қарағанды облысынан тасымалданады. Бағаның әр өңірде түрлі болуының себебі де осы. Ал 6 көмір топегінің мекен жайы мен байланыс нөмірін әкімдіктер әлеуметтік желіге жариялайды. Лаура Сарман, Амантай Өлбеков, Аманжол Маратұлы, жаңалықтар.